Иә, бір сөзбен айтқанда сіздерге от души рахмет. Кәдімгі просто бешеная активность көрсетіп тұрсыңдар. Соңғы роликке 6700 лайк и 30000 үстінде просмотр. Сіздерге от души рахмет. Соны до конца ұстайды деген ойдамын. Енді осы видеода да дәл сондай 6000 или 7000 лайкқа дейін жеткізіп бастасаңдар, вообще идеально болады. Сіздерге деген соло выживание и атыс и рейд барлығын шығаруға тырысам. Барлық видео мені 40 минуттың үстінде сіздерге ұнайтындай қалып шарам, конечно же, дәм болсын контент болмайды. Сол үшін сіздерде мен еңбегімді қолдап, давайте осы да 7000 лайк жинап тастайық. Енді осы видеоның не болатынын айтып кетейін. Басында қана есть, как бы выживать істейміз, и потом одан кейін атыс болады, и соңғы жақтарында 3-4 үйге әдемі кәм жоски окуппен рейд жасайтын боламын. Кішкентай реклама, и потом содан кейін видеомыз жалғастыратын боламыз. Рахмет сіздерге от души. Ты что-нибудь слышал о зомби? Это не просто зомби. Это живые, ходячие кошмары, из-за которых ты побоишься даже выйти пофармить. А если наберешься смелости и победишь их, то получишь все то, что так долго искал. Но знай, сделать это будет нелегко. Эти предвестники апокалипсиса непредсказуемы, ведь каждый из них уникален, и пока ты будешь прятаться от плевков кислоты одного из них, как не заметишь, что тебя уже взорвал другой. Найди костюм, что восстановит здоровье, собирай их черепа и обменивай на оружие против самых сильных тварей. Любишь потрепать себе нервы? На проекте Ultimate Rasta ты можешь испытать их на прочность. Но не забывай, не ты один хочешь выжить. Так, тағы жерден түрлідім мен, ё-моё. Мен үйімді рейдетіп кеткен жіктер. Просто кам, фул рейдетіп кеткен ғо. Так, мен қайықта тұрып едім алдында осы город мен мына өшірлерде тұрып едім ғой сфера аңғасында да. Так, мына жерлерде де бочкілер бар екен ғой да. Компоненттер бізге керек болады, конечно же. Мынаның үстінде де жаңа не бар еді, мынаның ішінде айтпақшы жігіттер зеленый карточка болатын еді, осы карточканы алып алу керек еді. Мына жерде компоненттер көп па дедім ғой, ё-моё. Опа, міне зеленый карточка, найс. Так, в общем, жаңағы планымды айтып кетейін. Бүгін, в общем, қазір мен қазір коптер тауым керек. Біріншіден, сразу коптер тауып алу керек. И потом коптермен барып, мына жерде кастомный заттар шыққан, солардың барлығына барып, бір үлкен тау іздегім келіп отыр. Бір үлкен таудың үстіне барып, фарм островта үйлер бар шығар деген ойдамын енді. Сол фарм островтарға жаққа қарата барып, жаққа үй салғым келіп отыр. Көрейік, менің ойымша деген нормальный үйлер болып қалып атса, конечно, жаққа барып үй салып, соларды рейдететін боламыз ғой. По-любому ресурс көп қой оларда деген. Кеттік онда жігіттер. Мына жерлерде үйлер талып кеткен еще бар, прикиньте. Рейдетіліп кеткен үйлер бар шығар мүмкін, нормальный заттар бар шығар, көріп кетейік та. Че мына үй не? Так, алдымда адам жүр мен. Білмеймін қай жақта жүрген, жаңа әйтеуір топты естідім. Оружиемен жүрген шығар, иә әрі. Дәм болсын, голый жүрмейді ғой. Опа. Мына жақтардан естіп отырмын че-то. Не жүр, не жүр. Походу голый, да? Иә, походу голый. Аха. Бірден фармитіп жүр мына бала деген. Жат бар артында. Жақсы, кете берсін. Если че қасымыздан шығып алып жатса көрерміз қазір. Опана. Лестница. Че мына үйде рейдетілген ба или рейдетілмеген ба екен? Опана шынки. Мәссаған. Подождите, пацаны. Так, мына бала қайда кетіп қалды екен? Че-то мына бала маған мешать етуі мүмкін ғой. Мен мана деген копиялар жасап қойып едім. Алдына адам шығып қалып сөйтіп кішкене копиямен защищать етемін ғой деп. Так, в общем, мына үйдің несін көріп тұрсыңдар ма, стенкісін? Анау ана жақта жүр ма? Опа, ана адам кекетіп жүр. Әне жатыр жерде. Әне чаттарыңда, чаттарыңда отключаться из игры дейді. Ұйықтаватыр. Охо. Ой, сомбричка. Конечно же, сенің заттарың керек болады. Сені өлтіріп кетейік. Қайтадан мына жақтан шығарсың қазір. Ема, кекетіп жүрген ғой, прикиньте, кәдімгі внезапно да. Так, онда осы үйді несін стенкісін шығып тастайық та онда да. Менің ойымша сол жақсы идея шығар деп ойладым. Карга кетіп жатыр еще. Давайте осыны шұқылайық. Так, осы шұқылап отқанда мен жаңа бір алдымнан біреуді естідім че-то. Походу бір жануарды өлтірді ау деймін. Сойып отқанын естідім топливаға. Өйстіп кәдімгі шұқылап отқан кезде келіп қалмасын. Мына үйді мен не үшін шұқылап отырмын? Потому что деген бұл стенкісін дұрыс салмаған да. И бұның үйі 2 на 2 да. Менің ойымша осы стенкінің артында бір лут даже шкафта болып қалуы мүмкін, сол үшін давайте шұқылап көрейік, біздің дымымыз кетпейді. Чисто копиомен ғой. Ар жақта адамдар сишкамен рейд етіп жатса, біз жақта копиомен рейд етіп жатырмық. Ту, не деген баланс мынау. Ничего, ка бізде де сишкамен ракетамен рейд ететін боламыз алдағы уақыттарда. Так, неше копио использовать мекен, ё-моё, ана жатсындар аңғары. Миллион жатыр ғой, давайте. Пожалуйста, ішіне бір нормальный лут. Шкаф! Айс, айс, айс.
У, контраб. Тихо-тихо. Сказал же, ё-моё. Шинде бірдене болады деп. What the fuck? What the fuck me? Ема. Тихо. Капкан, ема, капкан, бәрін қоқпаған. Так, ойланай, шкафты қалай сындырамыз. Шкаф сындыру керек енді жерге, ё-моё, кодлокты тұр ғой еще, прикиньте. И топливасы бар екен мынаның. Блин, опа, қызыл оқ, но бірақ қызыл оқ көмектеспейді бізге. Очень бронямен каскілерді киіп алмаймыз, а пока что. Топовый броня, топовый каски киіп алайық та. Так, давай, родной. Еще хпсар, 87 хп. Так, менің ойымша жетпейтін сияқты бұл. Топливо керек бізге, азмас тағы да топливо керек. Так, мынаны мен застроить алмаймын да? Рейдблок бізде. 109 хпсы бар шкафтың деген. Просто йокамен атсам қазір. Адамдар шақырып алам ба деп қорқып отырмын да? Так, давайте на копиялардың бәрін лақтырайық та. Бізде неше метал бар? Ге деген йокаға неше йока шар аламыз екен? Так, қарайықшы. Опа, 10 йока шар алам екен. Давай. Оларды лақтырамыз. Бірлен. Антирейдерлер келіп қалмасын енді. Антирейдерлер келсе нормальный оружиемен келеді олар. Негізімен ошибка жасап жатырмын бар ғой. Рейдблок күткеннен кейін барып шкафты сындыруым керек еді. Мен қазір адамдар келсе защищаететін дым жоқ бізде деген. Так, сырттарды бір қарап қояйық. Найс. Давайте рейдблок күтейік енді. Так. Ресурстарды қара. 176. МВК. Мен. О, моё, 116 000 тас. What? Фрги. Найс, начало умно, просто найс. На лях пока шкаф хуево дайн блэк. Сразу джиги. Рейдблок под кеннингин, учет застроить всем закитум с грик на джирден джиги. Брак, надо ресурс пими, как я коваром, ё-мэ. Пока что ору, бить угрик на еду ору, застроить этап, киту грик, да? И потом коптер тауп. И салат джирм до тауп, кайт не какие ресурсом да алып. И потом сосу на некор ресурс тарда нести умбрик. Все, кота сумбрик. Давай, родной. Давай, родной. Найс. Изи, джиги. Просто изи рейд, мэн. Изи рейд. Сол шын деген, бұл еден да ағаш есік деп рейдет тастау мүмкін. Но, бірақ, мынандай ресурстарды мен ешкінге бергім келіп тұрған жоқ. Давайте, ана жерге постелька қойып кетейік, үйдің ішіне. Так, үйдің ішіне постелька қоямыз. Так, мынаның постелькасын сындырайық енді. Так, мынаның ішіне жаңа затты салдым ғой, да? Опа. Но, мен постелькін сындыртсақ. Так, онда ресурстардың бәрін осы үйге тастаймыз. Енді мына үйді рейдет кетпесе олар енді біреу келіп. А, айтпашы, мен шкаф салам деген екен ғой, да, мына жаққа. Шкафымды ұмытып бара тұрмын. А то мына үй деген гневать етіп кетуі мүмкін. Все. Опа, мына жақта металлический есік тұр екен ғой. Так, все, найс. Үйсіп қойып қояйық, құрсын ато деген. Нұрлер көрсе сразу ағаш есік қой деп. Рейдет кетер, мына жақта кілең 5 шыны бірдеңелер. Неше топовый каска, неше топовый броня, ё-моё. Просто кәм жесткий үйма дедім ғой. Има шилдке дейін бар ғой, даже просто кәм фул броня ғой, фул. Так, менің ішімде мына жақта ресурстарым бар, пока что траверсін. Има 216 скраб. Мен жаңа көрдім ғой, мынаның бәрін жіктер онда бітеміз. Так, мына жерден шай. И потом жолға қарата барайық құрсын. Жолға қарата барайық та, сояқтан деген коптер. Коптер не керек бізге деген. А то коптер болмаса, мына жерде біз үй салатын жеріміз таба алмаймыз. Па, свинюшка. Менің бізге деген майын керек. Все. Так, чисто жануарларға охота жасаймыз ғой. Неше топливо шығады екен. Вообще, и даже прилично. 264 топлива. О, арбалет, найс. Опа, коптер. Так, а нехта адам жүрген жоқ па? Так, менде идея бар, ана магазинге соғып кетсем қалай болады екен. Давайте магазинге жақ қарата соғып кетейік. Меніңше адам да болып қалуы мүмкін, ана жерде бар ғой, но бірақ сонда да давайте рисковать етеміз. О, скраб. Опа, ана жерден түсеміз енді. Так, опа, тағы да ящик. Прилично заттар түсіп отыр ғой. Кавчик. Кавчик тоже. О, боевой ящик, мен осыны күтіп едім. О, батик, на калаш, но бірақ менде калаш не изучен. Но бірақ осы вайпта бұйырса, қазір калаш изучать деп шығармыз деген ойдамын. Так, бізге пружина. Компонент жағынан негізі бұлар керек болады. Давайте алып жүрейік өзімізбен бірге. Так, все. Бәрін переработать тастадық. Қыздайық. Мына жерде калаш істер жүр. Күннің жарық болғанын күттім да негізінде. Менің ойымша дұрыс күткен сияқтымын, потому что қараңғыда жүру вообще невозможно ғой. Так, енді манағы островша қарата барып қайтқан негізі менің ойымша дұрыс деп ойлаймын. Нормальный үй құрастырып тастауға болады. Жаңағы 100 000 таспен вообще идеальный үй құрастырып тастауға болады. Так, фарм остров деген осы ма екен? По-моему, иә, осы міне фарм остров деген жерге, прикиньте. Таптым. Опана, мына үйлерді қараңдар сендер. Әне, анаяқта үй салып жатыр ма? Е, анаяқта үй салып жатыр, прикиньте. Е-мое, менің анаяқта үй салып жатқанымды көріп қалса қазір маған рейдет тастауға келетін шығар бұлар деген.
таудың үстіне сала алмайтын шығар, манаққа еген үй салып отыр, анаң қараңдар шықтыр. Ана нең нормальный үй салып отыр, анау деген бар ма? Походу, мына фарм островтың үстіне үй сала алмайтын шығармыз, адамдардың барлығы уже салып алатын сияқты еді оң. Көбісі ана шет жаққа қарата салып отыр да. Походу, мына жерде билд бар сияқты, менің ойымша. Мен коптерін тартып алмасын, менде лук тек. Так, қарайықшы ал, мына жерде иә билд тұрады екен. Так, мына жерге строить етуге болмайтын шығар да. Иә, мына жерлерге походу үй строить етуге болмайды екен жерге. Әдейі істеп қойған ғой сондай қылып. Әдейі сондай болып сияқты болған ғой. Так, ана жақта аирдроп түсіп келатыр. Ана аирдропқа сірә калашист барады шығар қазір. Ана үйді қараңдар, е мына үй деген негізі ағаштың үстіне үй құрастырып қойған ғой, датаға біркенші. Так, барлық островты қарап кеткім келіп отыр. Бәрі жерде мына жақта не бар, не жоқ екен бәрін білгім келіп отыр. Опа, мына жерде де үй тұрған, ана қараңдар. Опа. Жаңағы адамдар құсап бізді де үй сала аламыз ба екен? Давайте көрейік та. Осторожно, осторожно, паркуемся, паркуемся. Осторожненько, осторожненько, все, на месте. Ху-ху-ху, мне үй салуға болады, прикиньте. Мына жақтан былай ағаштармен мінуге болады, мына жақта лестница да? Еще коптермен келуге болады, мына жаққа деген. Ана үйді қараңдар. Блин, ана үй деген мен көріп қалсам маған рейдит бастауы мүмкін, но бірақ сонда да кішкентай бір үй салып қоюға болады. Мына жаққа неге салуға болмайды? Қалай қалай, мен түсінбедім. Или ана коптер тұрған түсін ба екен, а? Мына жақтарға бір, мына жақтарға салуға болады екен. Мына жақтарға тоже самое салуға болады. Ана коптер тұрған түсін ба екен, давайте коптерді алып тастайық. Осы жерге, осы жерге, дәл осы жерге парковаться етіп қояйын. Все. Алдағы көрейік ал. А, болады екен, иә, жаңа коптер тұрған түсін екен ғой, салынбай қатқан. Ема, мына жерге салсақ деген контент қой мынау деген шектер, сіздерге де ұнап тұрған шығар, маған да ұнап тұр, аңғараңдар. Мына үйді деген 100% рейдетіп кетеді, но бірақ бұл жерге салып өмір сүруге вообще деген кәм идеальный ма дедім ғой бұл жер. Давайте манағы жерден ресурстарымды алып келейін да, осы жерге жесткий үй салып тастайық. Так, мен бұрынғы тұрып кеткен жеріме келе жатырмын. Мен бұрынғы астында көршілерім ғой, мына көршіні білесіңдер ма, талай атысқан. Ресурстардың барлығын пока что бұның ішіне сала тұрайық. Керек емес компоненттердің барлығын есеп тастайық. Так, бізге пружиндар керек, шестерне керек. Мынау керек емес, керек емес, керек емес. Так, нормально, ё-моё. Так, мынаны есеп тастайық. 68 веревка, просто прикиньте. 190 скраб, үйде тағы да бір скраб бар менде. Почти біз уже екінші верстак шығарып алдық па дедім ғой, мынандай жүрісімізбен бар ғой. Менің ойымша самый лучший рейд шыққан сияқты, менің ойымша жерге. Сол үшін сендерден лайк күтемін, ал осы видеоға тағы да бір 6000-7000 лайка мамалат басыңдаршы, мамалат. Сіздерге деген әдемі контент шығара беретін боламын. Бізде үшін ресурс жағынан, ё-май, қараңдаршы, уже екінші верстак шығып тұр. Так, бізде не бар вообще, важный заттардан. Так, давайте нан алайық. Метал и так фармить етеміз. Так, давайте метал тұра берсін, сера да тұра берсін, налар тұра берсін. Керек заттарды алайық, чисто керек заттарды. Броня компоненттер, ема уже сыймай отыр ғой менде дегене. Әйтеуір кетіп баратқан кезде жолда біреу өлтіріп кетпесе олар. Так, енді тек нормально парковаться айту қалды. Мына жақта еще фарм да жақсы ғой, ё-моё. Коптерге еще парковаться ететін жерлер де бар. Просто самый лучший 20 дедім ғой. Так, үстіп машина сияқты алуға дейміз. Задний, екі задний береміз. Былай бүйтіп қоямыз. Не, біздің коптердің парковаться ететін жері осы жерде тұра берсін. Так, опана, самый лучший дом в мире. Олайын тұр қазір деген. Так, 4 МВК бізге пока что керек емес. Давайте осы жерге салайық енді. Неде болса қандай үй саламыз, мен соны білмей тұрмын. Давайте бір бункерный үй салғым келіп отыр. Нағапталыны полностью буфер қыламыз. Мына жақтар буфер болады, мынаның іші деген осы барлығы основа болатын болады ғой бұйырса. Так, осыдан былай и былай. Коптерімді былай қояйын деп едім, баг жетіліп қалды. Блин. Так, не деген үй шықты. Так, мына жерге бүйтіп есік қоямыз, мынаның барлығын үсті жауып қоямыз. Бұның іші деген МВК болатын болады. Бұның іші МВК болатын болады, конечно же. Мынаның бәрін бүйтеміз. Шұқылап тастар мен құсап. Так, бізге металл керек енді, да? Так, үйім деген енді былай қарасаңдар енді бұл кәм вообще идеальный салынғанда сияқты, менің ойымша. Бізге так, мыналардың бәрін салып тастайық. Так, осыдан біреуін былай қояйын. И потом ішіне компоненттердің барлығын салып тастайық. Так, үйімнің сыртында буферлер бар, соларды достроить етіп тастауым керек. Давайте достроить етіп тастайық. Үйіміз деген вообще шикарный болған сияқты ғой, ё-май. Так, еще
На жерге гаражка қоям, мына есікті алып тұсап, мына есікке де гаражка қоям, ана есікті тұра берсін, ертең МВК есікті алып отсам, МВК есік қоям. Так, мынаның орнына ұр, давайте, мынаны ремовить етіп тастайын. И потом, мына жерге де осындай жасайын. Опа, не мына. Так, мына жерге де жасайын ба деймін деп отырмын, давайте, осы жерге де жасап тастайын. Так, менің ойымша бұлардың барлығына гаражка кетеді. Так, енді үйімнің іші кең бар, о, кәдімгідей, ё-майо. Просто кең үй бар, о. Давайте, мына жерден аз-маз МВК алайын. Мыналардың барлығын МВК қылатын боламыз. Бұл енді чисто лутовой болады ғой. Ой, ё-май, МВК жетпей қалды. Так, менің үшін мына жерге МВК жетпей ойдамын, е. Так, біз енді антиратты салып қояйық. Жақсы, мыналар бізге оқтар керек, пока что тұра берсін. Так, мыналарды салып қояйық, ішіне барып аз-маз заттар фармить етіп қайтайық. Так, ана жерде бір үй тұр, давайте қарап қайтайықшы. Менің осы бірінші жертвам шығар, мүмкін бірінші көршім шығар, осы үйді реттеп тастайтын шығар, мен даже бар ғой. Уф, менің үйімді қараңызшы кәміз. Жаски болып тұр, жаски, жаски болып. Қарайық та давай. Опана. Мына үй редитілмеген, прикиньте. Иә. Мына үй металдан жасалса деген. Лутовой міне тұр ғой. Лутовой міне тұр ғой. Мынада деген яре бір екі есік қой. Аха. Бұл үйді бұйырса редитеміз ғой. Бізде обычный тастар бар. Мына жерде обычный тастар көп екен. Ема ана жерде метал мен сера талпа жатыр. Осылардың барлығын фармить етіп шығайыншы қазір мен. Айтпақшы, мен ұмытып кетіппін ғой, ё-моё. Менде айтпақшы ледоруб бар екен ғой. Менің магазинімде. Мен өзімнің кеше анандай осылардың Раскингтің магазинінде андай розыгрыштар жүреді, әртүрлі да. Сол розыгрыштан ұтып алуым керексің де, әртүрлі шмоткілер маған кеше солардың арасынан ледоруб түсті. Мен ледоруб соны алып енді қолданайық. Енді түскен затты беріп тұрған бесплатный затты по максимум қолдану керек қой. Ема, неше сера, неше метал. Осылардың барлығын балқытамыз қазір. Мынақта еще біреудің пешкісін қойып кеткен. Мына жер деген бар ғой. Фарм монстрфтан жақсы ма дедім ғой жеге. Просто орекен фарм монстрф қой. Мынау деген таза фарм монстрф қой. Мен дәл салыппын мына жерге бар ғой үйде. Пешкілер салайық. Так, неше пешкі. Мына жерде екі пешкі бар бізде деген. Так, давайте бір, екі, так, так, так. Аха, осылай, осындай пешкілер салып қояйық. Так, айтпаш пешкілерге скин қоюға болады екен ғой, айтпаш скин қоймаппын ғой, мәссаған. А че скин қойылмай тұр? Скин қойылмай қалғаныз. Блин. А, міне енді қойылып бастап жатыр екен ғой. Жа, пешкілердің бәрін қайнаттық. Енді бізге деген, бізінше 555, опа, бізге деген затқа жетеді даже бар ғой. Давайте бірінші верстақ қояйық бірінші. И потом сол бірінші верстақтан ары қарай екінші верстаққа жалғастырамыз. Так, все жасалды, екінші верстақ. Так, все, екінші верстак бар, енді екінші верстакта да тоже екеуін бірге қойып қоямыз, идеально болып тұрады. В общем, өзіме пешка скрафтетіп алдым. Ато деген защитаға бізде дым жоғын. Так, давайте арбалет ұстап жүре берейінші өзімен бірге. Йокан да тоже. Типа, өз-өзімді защита ететін. Әйтеу заттарымыз бар да. Так, азма заттардың, балқығандардың барлығын алып алайын мен. Ё-моё, ужикам нормально балқыпты ғой. База жоқ, бірталай уақыттың ішінде мынандай зат балқытып тастаған уже. Ой, сау олай, красавчик, братишка. Көріп тұрғандарыңызда 3000 ағаш бар да, 32000 тасты бар ғой. Затқа апарайық одан да. Барып городқа барайық та, ағашқа аударып алайықшы. 500 тасты алайын мына жақтан. Кенкін алайын да, кеттік. Так, мен пока что рейдит бітпей тұрғанда бар ғой, негізінде гаражкілер салып кеткен дұрыс сияқты олар. Так, гаражкіге қандай скин қоямыз? Алдында қоймаған скиндерді қояйық. Давайте мынаны қойған жоқпын мен. Так, қайқы кілтеніп отыр. Так, кілтенді. Все, бізді деген 3 гаражка кәм готов. Так, даже идеальный ма дедім о. Так, енді бізді рейдиту үшін енді кішкене бір усилия керек шығар, енді рейдиту үшін бар ғой. Бір нормальный болса да бір хоть бір деңгейлер қолданатын шығар енді бізді рейдиту үшін. Меніңше изи рейдит бітпейді деген ойдамын. Так, енді менің үйім негізінде бар, городқа жақын екен бар ғой, если честно. Жаяуды жүгіріп барып болады, если атта болсақ та. Ту, мына жерде ат тұрған сияқты менің ойымша бар ғой. Так, опа, мне мен коптерым. Так. Пока кішкентай коптер таппағанға шейін, үлкен коптермен жүре тұрайық. Әйтеуір не дегенмен әйтеуір коптер ғой. Ішіне кірмей ақ қояйын. Мына есік жағында еді ғой, сірә сатылатын жер. Так, неше. Так, ағашқа таста. Так, аңғараңдар, неше ағаш сатып алдық біз деген. Почти 100000-ның үстінде ағаш сатып алдық. Идеально, 150000 ағаш па не? 150000 ағаш қой почти. Почти 150000 ағаш қой. Ё-майо, ойламаппын мен. 150000 ағаш сатып аламын деп бір жерден. Так, домой келдік. Так. Негізі мен бар ғой да мына жерге есік салмаппын ғой даже.
Қанда есіктен салсам болады екен, давайте осында есіктен салып қойық. Барлығын бұлай етіп қойдық. Алардың барлығын салып тастаймыз. Так, спалкым тұр мен, давайте спалкымен на жерге үй деп жазып қойықшы. Шым. Так, мен өмімше осылай буферканы, үстіңгі буферкаларды үсіп шолып тастайды шығар мен де бір слой қылып. Полибом мынаның үстін сірі мен МВК еле металл қылатын шығармын деп отырмын. Мен өмімше сол дұрыс болар. Бізде қазір лодка бар. Міне дәл қасымыздан өтеді қазір карга. Қазір просто менде пешкада, пешкадан басқа зат жоқ менде деген. Просто мен қазір барлық кредитті қосып, қазір барлығын істеп дайындап қойғаннан кейін бір чорттар келіп ұлтат етіп кетпесе олар тек. Бізге қарата астына қарата кету керек та. Ааа, бұл ботлар даже хилиться етеді екен ғой. Е-мое, жиги, прикиньте. Бұл ботлар хилиться етеді. Базара нет, базара нет. Зорға дегенде келді ғой осы. Так. Зеленый карточкалар жинай берек, пока что зеленый карточкалар керек бот бізге. Үшінші крейт шықты. Так, міне тағы бір крейт. Ай, осы карганы аман сол лута жетіп кетсем екен, адамдар келмесе екен бар ғой. Тек аман сол лута жетіп үйге қарата хом жазып, үйге барып, и сосын жаңағы мына жақтан нормальный оружиелар шықса, соларды сразу изучать ету керек. О, ноутбук. Коптер өтіп кетті. Коптер геатр. Фтивушкаға ма екен, бізге ма екен? Е-мое, міне маған келді мыналар. Так, неше адам болып келді екен? Жаңа походу көрген бойынша бұлар енді екі адам болып та келген шығар, даже бар ғой қолдарында яре калаш қой бұлардың. Мына ресурстардың барлығын сейвить етпейлі дамай кете берейін ба екен, а? Көп ойланбай. Просто мен мыналарды по-любому не істей алмаймын да мен. Давайте кетейікші. Так, мына заттарды өзімізге өзімнің қасына, мыналардың қастарына тығып қояйын, өздерінің местосына. Так, бізде үш фьюз бар. Нормально, по компонентам әйтеуір плюске шықтық, нормально жиги. Вообще кәм просто ана жерде деген нормально кәм оружием болса бар ғой, даже кетпеуге де болатын. Енді қайтеміз енді. Солай болып қалды. Мыналардың барлығын салып тастайық. Так, даже бар ғой да. Вообще идеально ма дедім ғой. Так, енді берданкс крафтитик давайте. Берданкс крафтитик. Ар жаққа барып берданка жасап, негізі барып затпен баруға болатын еді, если мен если қазір коптер тапсам да. А, айтпақшы мына адамның үлкен коптері бар екен ғой, мана көріп кеткен. Үлкен коптермен бару жарылуға негізі опасный бар ғой, мана андай положениеде қалып қоюы мүмкін. Негізінде үлкен коптермен жарылмау керек. Сол үлкен коптермен контейнер жаққа қарата үстіне бару керек те секіріп кету керек. По моему сөйтетін шығармын қазір енді. Аналар күтіп алмаса мені. Ту, мына вышканың үстіне мініп алған жоқ па? Что-то вышканың үстіне біреуді көріп тұрған сияқтымын мен, бар ғой. А, айттым ғой бұлар немен болтовкамен тұр ғой, прикиньте. Сказал же. Так, менде хпа нормально. Так, в общем, ана жақта вышкада болтовкамен тұр. Жесткий, қорқынышты ощущение. Даже мыналар үшінші крейтті қоспаған ба не? Е-мое, мына жақта боевой ящик тұр еще. Мыналар даже астына кіруге қорыққан ау деймін, по-моему, бар ғой. Астында біреу отыр деп ойлаған шығар менің ойымша, бар ғой. По-моему, солай сияқты боевой ящиктен бір калаш беріп жүрсе ғой жаңа. Е-мое. Так, бұлардың енді мен келгенімді білді ғой да. Опа, берданка. Бірақ енді берданка скрафтит аламыз, бұған қуанатындай емес. Мана беру керек еді да. Бұлар даже үшінші крейтін қоспаған ғой, прикиньте, даже астына кіруге қорыққан. Соған қарағанда астында енді мені ар жағын астынан күтіп отыру мүмкін бұлар. Неше минут алды екен? Мынаны лута жетіп кеткен. А, жоқ. Лута жетпеген мынаны, прикиньте, жиги. Вообще идеально. Бір крейт ашылған, біреуін лута жетпеген, екеуі де астында болды ғой да. Так, давайте екінші крейтке қарата барып көрейік. Ема сапля. Жо, бұл жерде маған қашу керек, 100% қашу керек мына жерден. Боевой ящиктер ұлтат етілмеген. МВК. Мен ар жағынан кіргенімді білді ғой енді, бұлар енді мен күтіп алмаса олар, а? Е-мое, полный ресурс, полный ресурс. Еще МВК есік, мана мен қалағанымдай. Ешкімді көріп тұрған жоқпын. Так, ананы көріп тұрған жоқпын мен. Ботлар атып жатыр маған. Ботлар палит етіп беруі мүмкін мен деген. Анау кішкене алысқа қарай кетсін енді. Ничего. Болтовкамен хедшот салып тастауы мүмкін да просто анау маған. Ай, ема, көрді анау мені. Мен өлемін қазір. Өлдім мен. Лоткамен бару керек, тезірек лоткамен бару керек. Лоттарымның бәрін анау лутат етіп кететін шығар, даже бар ғой анау түсіп қазір.
Мен өшелерде өлдім ғой міне. Трупымды қара жаңа неден қарасам, міне өшелерде өлдім. Так кішкене алға қарай та жүру керек тағы. Опа, міне жатырым ғой мен міне. Блин, пожалуйста, лут отчетлмеген болса екен. Пожалуйста, лут отчетлмеген болса екен. Давай. Thank you, просто thank you. Ой, ежи, да, блин. Так, так, так. Барлың лут отчетеміз, барлың лут отчетеміз. Сразу, сразу, сразу. Давай, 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 давай. Так, сиғандар, наның ішіне. Барлығын наның ішіне саламыз. А, жо, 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 жо. Екі, егес, сетхом жасақ беттің келі отыр ғой. Егес, сетхом жасақ беттің бөт. Маған деген бұлардың еш қайсысы керек емес. Сол үшін бұл топливаны өзіммен бірге алып алам. Так, на жерде керек емес заттардың барлығын лақтырайық. Так, әйтеуір өзімізбен шығарып алатындай қылыпты. Так, налардың барлығын, барлығын аламыз енді. Так, че, по-моему, идеально. Йо-бой. Ай, сауылшы, сауылшы, балтовщик, просто ты спас меня, орғы, да? Так, в общем, бізге деген оружиядан, менің ойымша, так, берданка алғаным дұрыс сияқты. Давайте берданкамызды алайық. Маме, МВК есікті қойым керек срочно. Мен жа, асыққаннан бар ғой, даже деген үйімнің есіктерін жаппай шығып кеттім ғой. Үйімнің есіктерін, заборкілерін ешқайсын жаппай шығып кеттім. Мен рейдеттік кетуіне болатын бұлардың негізінде. Так, бізде неше скрап бар, айтпашы, бізге изучательный стол қою керек. Ремонтный верстак пен изучательный столды өшірге қоятын шығармын деп отырмын. Міне, былайынан біреуін былайын қоямын, былайынан қойып қояйық. Так, изучательный столдың ішіне скраптарымызды салдық. Бізде 600-900 скрап бар еще деген. Так, бізде деген не изучен емес. Так, қарайықшы, бізде СМГ изучен емес, да? СМГ бізге керек па? Менің ойымша СМГ керек деген ойдамын. Берданки изучен, пешка изучен, мынаны қызылығын изучать еткен жоқпын мен еще. Так, бізде ледороп изучен. По-моему, пока что осыларды изучать толған дұрыс шығар деген ойдамын енді. Так, мына енді қызылықты изучать етеміз. Так, біз енді аэродроп шақырып жүруімізге болады. Енді рейттің заттарын алайық. Так, по-моему, осы ау деймін, бум кинг. Иә, дәл өзі, дәл өзі. Так, менде енді мына жерде разрывной не изучен ғой. Давайте разрывной изучать эту алайық. Да, бізде деген 4 ракета и 2 сишка бар, да? Біз негізі, бізде даже сишка да не изучен, да? Менің ойымша сишканды изучать ету керек скраппен. Так, енді азмаз, менің ойымша тағы да бір разрывнойлар шығарып. И разрывнойлар шығарып, сол разрывноймен глушакпен рейдеткен менің ойымша сол дұрыс деген ойдамын. Давайте шетекші. Ох, ё-моё, на переработчик па не? Серьезно? Үйімізде переработчик бар. Опа-на. Наңғыраңдар, ё-моё, үйге переработчик салып алғансың ғой, кәм, вообще жүрелді ма дедім ғой. Глушитель шығардық. Мана астымыздағы үйді үйге менің ойымша жетеді деген ойдамын енді 133. Бірінші рет күшіме жетеді деген ойдамын. Так, үйіміздің қасында біреу өткен жоқ па әйтеуір. Әйтеуір мына жақтарда адамдар жоқ әйтеуір, пока что енді глушакпен рейдетейін деп отырмын. Менің ойымша идеальный болады деген ойдамын. Адамдар келмейді, әйтеуір антирейдерлер, бір өзің болған кезде антирейдерлер енді кішкене дефтету қиындауады. Давайте осындай жерден тұрып баса берейік. Мына жерде фармить жүрген калашистер жоқ па екен? Так, ішінде не бар екен? Анау мынау гантраптар жоқ па екен? О май гад, ішінде деген гаражка, прикиньте, джиги. Гаражкаға негізі разрывноймен. Давайте осы разрывной добить етсек, не деп отырса, сосын үйден алып қайтамыз саған. Гаражкасы бар, үй сырты металға қапталған. Менің ойымша окоп шығарды ойлаймын енді. Так, разрывной бітті. Берданка де сынайын деп отыр. Негізі екі берданка алып келу керек жаңа. Так, келесі заходқа кеттік. А, ё-май. Разрывной қоймаппын ол. Опа, найс. Лутовой. Походу мынау кипятка сияқты бірдеңе ғой. Аха, солай де. Так, енді сера жоқ, но бірақ тас, ағаш, металл. Бізде бар заттар ғой. Ничего. Үйіміздегі зато бір соседімізден құтылдық. Әйтеуір бұл островты чисто өзімдікі десем болады, потому что деген бұл жерде адамдар жоқ, менен басқа. Сол үшін әйтеуір ана жерде спальник бар, ана жақтан адам тіріліп автоматпен де келуі мүмкін. Мүмкін сетхомы да тұрған шығар даже. Ничего, зато бір сосед выселен. Так, үйіңде осындай зат болған кәм не жетсін, а? Идеальный ма дедім ғой. Үйіңде отырып алып, кәм скрап айналдырып отыра бересің. Бізде деген 209 скрап бар, мына ящиктің ішінде шкафта бар ма екен? Шкафта скрап жоқ екен вообще. Да, 820 скрап шықты, ё-моё, серьезно?
Общий бізде 1114 скраб бар екен. Манадан көзіме түсіп жүрген осы көршінің үйі, осы үйді рейдеттен ба деп сырттарын былай қарап кішкене анализировать етіп жүрдім. Қай жерден рейдетуге болады деген сияқты. Полный металмен қаптап тастаған үй екен, но бірақ үйінде онлайн рейдету вообще нереально, просто нереально. Да ты задолбал, хорош, подход на хате, привет. Ой-ой. А ты что, дома что ли? Как думаешь? А чё тут не вылазишь тогда? Зачем? Ну не, просто. Всё, давай, я удачи, я пошёл. Так, бул вала индикин. Негізі онлайн рейт енді кішкене қиындауа енді. Так, айдырып шақыр жүрінші. Мүмкін ішінен калаш түсіп қалар. Даже сишка түсіп қалса да идеальный олар еді. Негізінде бар ма? Давай чё, үшірге. Айдырып шақырайық. Біздің айдырыпқа құмарланып бүрлерге атқан жоқ па екен? Пока астынан ешкімнің даусын естіген жоқпын, негізінде бар ол. То бірақ біздің аэродропымыз пока ондай қатты жақын жерде емес екен. А, әне тұр екен ғой. О-о-о, тұрып алған жерін қара албасының. О-о-о, мен мына жаққа шақырған сияқты едім ғой. Анау, походу шақыратын ана самолет бар ғой, негізі косой ау деймін, по-моему, ғой. Оп. Так. Айттым ғой, ё-моё, сишка. Қалған заттары мусор, иман, аңғарыңдар. Вообще, зеленый оқты енді білмеймін, зеленый оқты тоже керек емес сияқты, меніңше бомба. Жақсы бұл оқтар бар, бронялар тұра берсін. Но бірақ сишкіден басқа заттардың барлығы мусор ғой, өздерің көріп тұрсыңдар ғой, мусор просто. Өзің ресурстарың барлығын кетіріп, рейд жасағаннан гөрі барып, антирейд жасап кеткен менің ойымша идеалды деп ойлаймын. Сол үшін алдымда біреулер деген рейд жасап жатыр екен, соларға антирейд жасауға кеттім. Давайте бір үй қарап көрейікші. Мына қапталдардан жаңа рейдеткен жерді бір қарап көрейік ал өш алдымыздан. Опа, ане жарды ғой. О. Ай-ай-ай, ане мына ұнай ғой, прикиньте. Чима ракета, прикиньте. Біреу 20 деп қоям. Так. Ракетамен рейд кетіп отыр ана жақта деген. Так, сыртында жүрді ғой жаңа біреу. А, міне келатыр маған қарата. Қолында базука, мынау бір өзі походу. Или маған қарай кетір, или бір өзі мынау. Ата разгон алмай тұрған кезде өлтіріп тастау керек бұны. Так, жос қотсыны. Ше упал. Найс. Жос қо... Майо! Ема, мен үстімді атауы дірілдік бетті. Так, шо, мусорлар, клин мусорлар. Так, пока что осының ішіне тығыла тұрамыз енді. Сетхом дайындақ болған соң атауы барлығын. Так, редблок кетсін тек, редблокқа 5-8 секунд қалды. 2 минутты редблок ет мана деген. Соның барлығын күттім, енді зытамыз енді дамой. Опа, жос қатыс кетіп отыр, мен дәл астында, иә. Мен даже кебеттімді рейдетіп отқан сияқты ғой, иә. Ема, неше миллион ресурсына қараңдар. Еще Мэйлэнс, хо, Мэйлэнс, просто ору, ежи. Ё-моё, еще калаш нехта деген. Так, на жерде не вар, так, маған голограф калашқа керек емес. Так, астында жестко отскетейін дот концерт, о, мен ойымш. Так, давайте болтовка алу алайық. Ага, болтовка айда. А, мен қолымда кен ой, так болды. Болтовка көрме алып бұл. Жет ракета, мынаның ішін біреу оқталып тұрды, сонымен 8 ракета. Мана менде 5 сишка деп қоям, ё-моё, менде 3 екен ғой. Не шайып жүрмін мен. Прикиньте, 1000 разрывной бар менде, прикиньте, джиги. Так, 500 зат бар еді ғой менде, да? Осыны изучать етіп алайық. Так, бізде фонарик бар ма? Бар ғой мынаның ішінде. Так. Все, калаш изучен бізде, самый главный. Мынаның үйі енді менікінде үлкен емес екен, но бірақ әйтеуір үй екен әйтеуір. Бұл үйді рейдет тұсауға болады не? Мына үйді 100% рейдет ұға болады, бұл үй деген даже есігімен де кетуге болады, сегіз сәчел беріп. Менің ойымша осы үйді рейдет тұсаймын ғой деймін. Так, мынау қаяқ. Так, L15 пен K15-тің ортасы екен да? L15 пен K15-тің ортасы. Менің ойымша... Стрельбадан ғой орал шешсен.
Ким ано отстрелочнисы на троман. Все отсундер. Чтоб ты нарасында, а? Сіздердің ресурстарыңды алайын да мен үйге арата затайын. Жаңа ажақтан калаш сатты о, ана туу жоғардай ғойден. Соған қарағанда мұна калаш, мұна ойты калашпен шыққан сияқты о, мен өмші. Оооо, шиді мұна шиді. Так, байжик. Бар, бомждар сияқты мен өмші бар о. А, мен бірінші ана ұлта жет, Исусы мұна ұлта жет етем екен ой, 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 ой. Так, пружина. Менің ше идеально. Екі мешокты құлатып садым. Но бірақ. Так, тағы бір томиган. Сөз, зытам. Сұқынық байымыз. Та барлық заттардан айрылып қалу мүмкінбіз. Убегаем. Подальше. Нормально. Full инвентарь ресурс қо. Full инвентарь ресурс и автомат. Менің ше вообще идеально. Та, біздің үйімізді бака что рейдеткен жоқ ешкім. Оо, неше антират, неше антират, има, нақта деген рейткерін алған заттардың барлығы тұр. Так, на жерде енді керек емес заттарды пока что лақтыра тұрайық, мына антираттардың бәрін салып тастайын. И на жерге екі томиган, менде айтпашы томиган не изучен ғой, айтпашы, да? Опа, қапталында рейк кетіп атыр еші. Байлен, тағы бір нормальный антирейт жасап тастасам. Так, томиган не изучен, менде. Осы басында мана көріп кеткен осы үй бар ғой, мұздың үстінде тұрған. Осы үйді көріп кеткім келіп отыр, осы қандай үй екен даже. По-моему, бұл кибиткі ма екен, жоқ, мынандай жерге адам кім кибитке салады, да? Көрейік, если гнивать істеп жатқаным жоқ болса, осы үйді рейдеттейікші. Мықтан шек, 5 коптер бар ғой, 5 коптерсіз картада қандай үй бар, қандай үй жоқ екен де білу қиындау да, просто жаяу жүру. Кто-нибудь дома есть? Походу, бұл үйдің... Бұл үйде ешкім жоқ деймін. Я, менің ойымша, осы үйді рейдетіп тастаған дұрыс. Давайте, осы үйді рейдетіп тастайық. Так, ана үйдің мен деген артынан жаратшарымды отым. Арт жағында бір жері бар екен, бір слабы месса дейді оған. Мен өмші осы слабы жерден ұрғым келі отыр, бір 300 разырымны алайын. Бір глушак запасына, и сосын бір берданк алайық. Мен рейдетінде отқан жерімді қаз көрсететін болам. Ол, осы арт жағы дейінде отым, менде осы арт жақтан рейдетет шарым. Ох, ема, суға кетіп қалмасам болар әйтер. Так, осы төрт үйінің рат шарым. Опа. Так, лутының бәрі, былай қарасаң, елі екінші таж, елі бірінші таж, так біз. Маның барлығын ішін жардық та, есігі мұнақтан кіретін болса, бұл вход, мына жер пустой. Елі екінші тажында, бұлың лута ойы. Так, опа. Мұны жатыр. Хозяин. Мәссон. Хозяин нормального, чё-то. Ё-моё, you really man? You really man? Oh my god. Ё-моё. Так. Базара нет. О, купом на удыгин. Просто кам. Идеальный рейд под этому. Окупной он, одеген, окупной. Умбрмын, так, умбрмын. Бізді деген металл, 6200 сера и 36000 тас бар. Ема біз деген 100% бар ғой, мен рейдеткен адам бар ғой, да кәм сразу байып кететін сияқты ғой. Так, екінші соседімізден құтылдық. Мау сені таптым ау, коптерім ау. Енді болды ғой, енді смело коптермен жүріп, енді қалаған үйге рейдетуге болады енді. Так, осы жерде бір жақын жерлерден үй қарап көрейік, мына қышықтарда нормальный үйлері бар еді ғой. Соларды қарап көрейік, мына үйді қарап кетейінші, осы жерде үй сау ма екен? Или бұл походу кибитка деймін, үйінің артына салып қойған. Иә, походу кибитка сияқты менің ойымша бар ғой даже. Кибиткіні бүйтіп салмайтын шығар енді. Коптерімнен айырылып қалмайын. Астында адам тұр. Астында адам тұр, прикинь. Анау еще лукпен ба, бірдеңемен тұр анау деген. Иә, лукпен, блочный лукпен тұр. Ну ты челик вообще натуре, а? Так, онда ана адам, онда үйінде бар деген сөз ғой, да? Все, пацаны, на связи, на связи. Так, в общем, оно манандай менкінде салып қойған үйді қарайым. И сосын оно айсбергтегі тұрған үйді рейдету керек болып тұр ғой маған деген. Так, но қарап кетті ғой. Так, походу мені рейдетуге келетін сияқты бұлар бар ғой. Мен ана үйге қарата барып жетсем ба екен, коптермен барып рейдетіп келіп жетсем ба екен. По-моему, жетіспейтін сияқтымын. Үйді увеличить тастайыншы. Самый главный сырттарының бәрін металл қылдым, полностью.
Мен ойымша осы жетеді деген ойдамын. Енді металл, так, неше қыпы? Металлда 1000 қыпы. Так, енді әйтеуір рейд тастағанда 500 қыпы болмайды. Тезірек кетпейді. Шы. Так, былай қарасақ, манағы жігіттер что-то дайындалып отыр ма? Қатты дайындалып отыр ғой деймін. По-моему, оро что-то келе алмай жатқандарына қарағанда. Так, онда осы не істесін? Жарық болсын. Коптерімізді алайық та, сосын онда рейдке кете берейік біз. Ананы қараңдар, неше аэродроп шақырып отыр. What the fuck? Қайқа шақырып отыр ана аэродроптың бәрін? Так, давайте барлығы сол аэродропқа отвлекатись отқан кезде біз рейдке кетейік. Менің ойымша сол дұрыс решение деген ойдамын. Адамдар деген қазір ана аэродропты көреді ғой. Сол кезде көбісі сол аэродропқа кететін сияқты менің ойымша коптерлерін алып. Соған қарағанда сол менің шансым шығар. Енді осы да нормальный рейд кетеді деген ойдамын енді. Манағандай үйлерінде онлайн болмайтын шығар деген ойдамын. Так, давайте бірінші менің ойымша бірінші ракетамен барғанша дұрыс сияқты деп ойлаймын. Давайте бірінші ракетамен барып көрейік. Үйінің қапталдарында буфер көп екен да. Так, ар жақта печкілер тұр. Ана жақта да тағы бір үй тұр. Мына үйді бірінші қарап көрейік, темір үйді. Ол үй деген гневачит отқан жоқ па екен? Соны біліп алайық. Мынау деген зат екен вообще, отстрелочнисы бар үй ма екен, а? Так, вообще гневачит отқан жоқ, қараңдар. Так, мынау походу кибитка ма екен әлі, а? Блинка, вообще түсінбей отырмын бар ғой мына үй. Жоқ, мына үйді, ана үйді рейд ету үшін кибитка салады, базар жоқ та. Мен оны түсінемін. Но бірақ до того мынандай буфермен кибитка салмайтын шығарсың енді сен. Мына жердегі үйді рейд етіп кеткен, мынаны давно рейд еткен сияқты менің ойымша бар ғой. Мынаны типа рейд еткен екінде қылып, мына жаққа ешкім келмейтіндей қылып көрсетіп әдемі өтіріктен салып кеткен сияқты ана үйде бар ғой. Так, мына жерді қарап көрейікші. Мынау не істеп тұр екен сонда? Мынада гневачит дейді, қараңдар. Мынада біреудің тайнинг емес па екен? Ортасында шкаф тұрған жоқ па екен? Ішіндегі кәдімгі бүкіл ресурсымен бірге. Бір шкаф десең, или просто шкаф салып қойған ба екен ішіне? Давайте осын бірінші мына үйден бастайықшы, жақсы. Так, 30 қып салдым, мен ана жақтан разрывнойымды алып қайтайын одан да. И сосын жаңағы ана жаңағы тас жерді бар ғой, соны чектету керек ана қалайда. Менің ойымша дәм болсын тұрған жоқ. Бір рет бір видеомда да сөйтіп әдемі біреудің тайнигін тауып алып едім негізі мен. Так, нормально. Келесі есік. Так, опаны. Мынада есік көп екен. Опа, ар жақта да рейд кетіп жатыр. Опа, лутовойына кірдік. Найс. Шкафы не блочены. Так, шкафың ішінде не бар? Ох, ё-майя, бұл кибитка болып шықты ма не сонда? Кибиткіні рейдетіп тастадық па не? Базары нет, базары нет. Біз плюс істейміз ғой по-любому. Бірталай заттарды мана антирейдтен алып кеттік. Осыны жарып көргім келіп отыр, мен давайте жарып көрейік. Үйде болса ішінде бірдеңе бар осыны. Дәм болсын, дәм болсын тұрған жоқ қой бұл жерде. Так, әлде де буфер, да? Жоқ, мынау просто тұрмайды ғой буферлер. Былай просто ешқайсысы қоймайды ғой ешкім. Так, асты жағында шығар менің ойымша. Осының астында болу керек. Так, как раз он сачел. Ал ішінен бір дым шықпаса бар ғой. Таңғалмайын деп тұрмын ғой, ой-ой. Шкафчик. Так, ішінде не бар? Гантрап жоқ па әйтеуір? Так, камень дейді ғой. Тек просто камень тұр ма ана жерде? Ё-майо. Ну я тоже рейдер, а? Нағыз рейдермін ғой мен деген кәдімгідей. Ничего болып тұрады. Ондай болып тұрады. Не окопной рейд болып тұрады. Не всегда окопной рейдпен жүрмейміз ғой. Ой, не деген окоп мынау деген. О май гад. Не деген окоп дейсің ғой да? Базар жоқ, базар жесткий окоп кетті ғой. Так. Так, келдік. Так, коптерімізді дұрыстап парковаться етіп қояйық, артқа қара так кішкене. Шығып кететіндей қылып та. Пуфка, машинді ұқсап кәдімгі әдемі қылып парковаться етіп қоя қойдым бұл мен деген. Міне бар ғой дайыншы. Так, давайте екі есік шығар бұда енді. База жоқ, сен сына қойсаң енді, конечно же. Қорқыныштысы что-то. Опа, ящиктер көріп тұрмын үлкен. Гантрап тұрған жоқ па? Жоқ, гантрап тұрған жоқ.
Сразу. Ящигни лехтер жиремс. Опа. Так. Чё, бомж, что ли? Так, не, бомжемис, нормально. Мансера, Икжзонник, МВК, да? Ташприцер, компонент Теркерекпот, опа, каска. Так, халан затар, не шкай скиригимисин. Так, пишка сунщине. О, пишка сунщине тоже затарворикин. Нормально? Был юги болад, энде? Болад. Так. Барсачилим залт, Игорат, Игорат, так, Мансера, балхачургер. Что там, джиги? Калай видео надо массинтерге. Мингу им шернат тигину даман. Миузим для карапшахтам видео на басна на янадин. Маганда кат надо. Сизерге аду шрахмит такен сакарандарншин. И лайк тун панзар. И канал жазлма санзар. Тада канал жазлмзар. И комментария обязательно. Узирингзин. Мне не лерин жаскпитингзар. Видео надо. Или кандай формат ташарай. Осундай формат пенжалга стравиримба. Выживание. Атас рейтер болсумба. И солойнимба. Касма адам кирек пасону. Барлан жаскпитингзар. Мин барлан оки. И лайк поспитит молом. Келесі видеода кездескенше. Давайте.